Қытайдағы төпелеп жауған нөсер жауын тасқынға ұласып, күре жолдарды бұзды. Хунань провинциясының кейбір аймақтарында жаңбыр 8 сағат бойы құйып тұрған. Салдарынан жүздеген адам баспанасыз қалып, қауіпсіз жерге көшуге мәжбүр болды. Бұл аздай шелектеп жауған жаңбыр кесірінен өңірде лай көшкіні басталып, ондаған үй батпақ астында қалды. Ауа райының қолайсыздығын ауыл шаруашылығына да айтарлықтай шығын әкелді. Мыңдаған гектар егістік алқабын сел басты. Синоптиктердің болжамына қарағанда, алдағы күндерде аудандағы күн райы өзгермейді.